Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бұл «Пустые банки» деген видео менің, то есть қандай витаминдер Айхербтан іштім, сол туралы айтатын боламын. Достар, Айхербтан менде ішіп бітірген витаминім омега 3. Вот ішінде даже біреу де қалмады ғой деймін да, ішінде біреу де қалмапты. Вот капсулы, они овальные, слишком енді кішкентай да емес, үлкен де емес, средний. Удобно ішкенге балаларға да, балалар да алып ішіп жатыр менен да осы витаминді. 100 штук бұл жерде. Күніне екеуден ішкенде бір ыдысы 50 күнге жетеді. Дозасын айтатын болсам, 640, то есть бұл көп доза емес. Сізде омега 3-дің организміңізге 1000 доза деп дәрігер жазса, значит, бұл түрі сізге жарамайды. Сізге одан да Карлсон Лабстың, Солгардың мыңдық солай дозасын алған дұрыс. Бұл для того, чтобы поддержать организм да. Но все равно омега жақсы жұмыс жасайды. Мына осы көңіл күйім жақсы. Д3 мен бірге қосып іштім екеуін. Д3-дан екеу ішемін, омегадан екеу ішемін на завтрак, натощак, аш қарынға ішіп аламын, артынан су ішемін да, тамақ жеймін плотно, иә. И тырнағым мықты, шашым түспейтін болды, көңіл күйім жақсы, энергичныймын кәдімгідей. Қыздар, өзіңіздің организміңізді өзіңіз көтермесеңіз, ешкім келіп көтеріп бермейді. Сондықтан обратите внимание, осы екі витаминді в комплексе ішсеңіздерші, результат болады міндетті түрде, өте жақсы нәтиже аласыздар. Келесі бізде біткен витамин менде витамин С. Бұл балаларға арналған, балаларға алдым, балалар ішті, для того чтобы поднять иммунитет. 270 доза мына жерде витамин С-ның. Видите да, өте жақсы доза бұл. Сонда бізге негізі 30 күнге жетті. Бір құтысын бітірдік. Бұл ішінде біреу де қалмады, қыздар, өкінішке орай. Көрсететін едім, кәдімгідей мармеладки, очень вкусные они, балалар прям с удовольствием жеп алады сіздерде. И мынау екіншісі, міне, тоже бітті. Балаларым таласып тармасып осыны, осыларды жеп алды. Міне, 25-жылға дейін срок годности, иммунитет көтереді. Потом балаларға тоже витамин. Бұл жерде Соларей деген бренд, витамины и минералы со вкусом вишни. Вот и потом 120 штук. Потом еще что-то есть в составе. Видите да, какой классный комплекс, много чего тут: железо есть, кальций есть, енді йод бар, магний, цинк. Ну, классный, достар, скриндап көрсеңіздер болады. Супер для детей, 60 күнге жетеді. Күніне екеуден бересіздер, бірақ мен біреуден беремін. Так, бұның ішінде кішкене бар, достар, қазір мен сіздерге ашып көрсетемін, постараюсь ашып көрсетуге. Міне, достар, ашып көрсетейін дедім. Мынандай таблетка болып келеді, тәтті, балалар с удовольствием бұны жеп алады. И потом, достар, айтайын дегенім, бұны, бұл витаминдерді мен июль, августтың басынан бастап балаларыма бердім. Балаларымның, тфәй тфәй, денсаулықтары жақсы. Қазір өздеріңіз білесіздер, эпидемия, бірдеңкелер жүріп жатыр, іші өтіп. Енді менің балаларым да ауырып жатыр, ауырмайды емес, кішкене температурили, но прям, құдай сақтасын, слишком көп жаңағы елдер сияқты. Және де мен байқағаным, балалар әр қаладан маған хабарласып жатыр, мамочкалар, подружкаларым, туысқандар, иә. И осы витамин алатын менен қыздар Қазақстанның барлық жерінде жүріп жатыр, только Алматыда там, Астанада ғана емес, барлық балалар солай ауырып жатыр. Сондықтан солай көп ауырып қиналып қалмас үшін, антибиотикке ұрынбас үшін, достар, осындай витаминдер беріңіздер балаларыңызға. Осы видеоны көріп отырсаңыздар, каждыйыңызға айтамын: қыздар, Айхербтан витамин алыңыздар. Айхерб өте жақсы фирма. Витамин алып білмесеңіздер, маған жазыңыздар, менде марафонмен оқытамын. Қыздар менен заказ салып үйренгеніне уже 3 жылдан асты. Қосылып үйреніп алыңыздар. Ешкім сіздерге нетпейді, ешкімге көңіліңізге қарамайсыз, өзіне заказ бересіз, рақаттанып заказыңызды алып отырасыздар. Достар, барлықтарыңызға рахмет. Сіздермен бірге Гүлжан. Сау болыңыздар. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліңіздер, достар. Ал сау болыңыздар.